Таза Қазақстан акциясы аясында Қостанайдағы тарихи аумақтар да назардан тыс қалмады. Жалпы республикалық челленджге шет мемлекеттен келген қонақтар да үн қосты. Тазалық жұмыстары Қазақстанның тарихи мәдени ескерткіш саналатын Ыбырай Алтынсарин күмбезтамында жүзеге асты. Бір аллаға сыйынып, білімге үндеген Ыбырай Алтынсариннің есімін ұрпақтары ешқашан ұмытқан емес. Жиналғандар әуелі баба рухына Құран бағыштап, кейін кесененің айналасына тазалық жұмыстарын жүргізді. Аталған акция аясында белсенді азаматтардың қоршаған ортаға деген қамқорлығы еселене түсті. Жылда осы күні біз басына келіп Құран оқып, басымызды иіп кетеміз. Енді Ыбырай Алтынсарин әлі күнге дейін өз дарасын алмады деп айтуға болады қазір. Ала алған жоқ. Бұл кісінің қазаққа жасаған, жалпы халыққа жасаған еңбегі ұшан теңіз ғой, айта берсе. Ол кісі әрине қазақтың деген жоқ, тек қана қазақ деген жоқ, бүкіл ұлтты бірдей санады, барлық ұлтқа бірдей қарады. Кесене айналасын абаттандырып, күл қоқыстан тазалауға қостанайлықтар ғана емес, башқұрт елінен келген қонақтар да атсалысты. Олар баба рухына мінәжат ету үшін 1000 шақырымға жуық жол жүрген. Ежелден тұрмысында, тілінде, салт санасында біздің халықпен ұқсастығы көп башқұрт елінің өкілдері Ыбырай Алтынсарин жайлы білер ақпарларымен бөлісті. Башқұрт халқы. Біз башқұрт халқы қазақ халқымен бауырлас дейміз. Сонау Башқұртстаннан 1000 шақырымды артқа тастап келіп тұрмын. Бүгін бабамыз Ыбырай Алтынсариннің рухына Құран бағыштап, кесенесінің аумағын жинастырдық. Бұл біз үшін үлкен мәртебе. Ыбырай атамыздың балаларға арнап жазған оқулықтары мен олардың зейінін ашуға жасаған еңбегін біздің халық та жақсы біледі. Тарихшылар башқұрт жазушысы Лира Яхшыбаева Ыбырай Алтынсарин жайлы зерттеу жұмыстарын жүргізіп, өз еңбектерінде тың ақпараттар қалдырғанын айтты. Бұл екі ел арасындағы мәдени байланыстың нығайтып, мемлекет аралық татулық көпірі болған еді. Елімізде қазір Таза Қазақстан акциясы қарқынды жұмыс істеп келе жатыр. Осы акция аясында біз мінекі осы Қазақстан Республикасының киелі нысандары болып біз киелі нысандарына жататын Ыбырай Алтынсариннің кесенесіне келіп отырмыз. Біз ол кісінің рухына тағзым ету арқылы, тәу ету арқылы мінекі зиярат етіп, айналасын абаттандырып, тазалық жұмыстарын жүргізіп, мына еліміздегі орын алып жатқан қасиетті Қазақстан акциясы аясында мінекі осы жерді айналасын тазалығын қалыпқа келтірейік деп, рухына Құран бағыштайық деп, және тағылымды тәлімді кеш болсын, мазмұнды мағыналы экскурсия жүргізейік деген мақсаттарменен мінекі осы жерге келіп отырмыз. Ыбырай Алтынсарин халқымыздың пайдасына қолдан келгенше қызмет ету әрқайсымыздың борышымыз деген еді. Жалпы республикалық акцияда сол ортақ отанымызды көркейтуге бағытталған бағдарламаның бірі болғаны даусыз. Ақбота Дүйсенбай, Әлібек Сұлтанов, Қостанай телеарнасы.